Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Thumma ma ba'd Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh Kurmette Müslüman cemaat, kurmette bağırlar, ağalar, enliler Biz her cuma günü Keşke vaxtta Ulu imam Tört mazhabtın Negizin kalauşı Ulamanın biri İmam Abu Hanifa'nın Özünің қолымен жазылған Абу Ханифа өсиеттері кітабынан дәріс жүргізіп келеміз. Ол Абу Ханифа өсиеттері кітабы жалпы 12 мәселеден тұрады. Сол 12 мәселенің бүгін 6-шы мәселесіне тоқтаймыз. Қала имам Абу Ханифа рахимахуллах Ас-садису нуқиру би анна аль-абда маа а'малихи ва иқрарихи ва маарифатихи مخلوق فلما كان الفاعل مخلوقا فافعاله اولى ان تكون مخلوقه ابو حنيفه اوксиге алла разы болсын айтады сенуіміз керек ақиқатында пенде амалымен бірге иманымен бірге танымдылығымен бірге жаратылған. Яғни, пенденің өзі де жаратылған. Пенденің жасайтын амалдары да жаратылған. Пенденің жеткен танымдылығының бәрі де жаратылған. Пенденің иманы да жаратылған. Кім жаратқан? Алла Тағала жаратқан. Бұл Ахлюсунна уәл Жамаа-ның, яғни сүннеттер мен басқа ислам шеңберіндегі топтардың сенім мәселесіндегі кейбір айырмашылықтардың бірі осы жерде. Біздер, мұсылмандар, және де сүннеттер, пендені жаратылған деуімен бірге, оның да амалы да, иманы да, танымы да бәрі жаратылған деп иман келтіреміз. Яғни, жаратушы деген сипатты тек қана, Алла Тағалаға айтамыз. Кез келген нәрсенің жаратушысы Алла Тағала. Жарату деген сөз тілдік мағынада ұғымы жоқтан бір нәрсені бар ету. Бұл сипатқа тек қана Алла Тағала лайық болады. Осы тұста Джабарилер, Мутазилер, Қадарилер сияқты топтар екіге бөлінеді. Бір тобы Мысалға, Мутазилиттер айтса, Мутазилиттер пенде өзінің амалын өзі жасайды дейді. Бұл негізі Құран аяттарына қайшылау келеді. Мысалға, қандай да бір істі пенде өзі жасайды дейді. Мысалға, таңдай алатын істері. Іс екі түрлі болады. Таңдай алатын іс болады, пендеде таңдай алмайтын іс болады дейді. Бұл топ екеуінде өз жаратады дейді, өз бар етеді дейді. Бұл дұрыс пікір емес. Екі амал дегеніміз, мысалға таңдай алатын ісім. Таңдай алатын ісіміз, сіз мысалға осы жерде отырып, тыңдасаңыз да өзіңіз білесіз, жазып отырсаңыз да өзіңіз білесіз. Таңдауыңыз бар. Таңдай алмайтын іс деген сөз, мынау қараңғы болып тұрған түнде сіз жарық қыла алмайсыз, қалауыңызбен. Немесе бір Алла Тағаладан қалаған ұрпақты өзіңіз жасап ала алмайсыз. Мысалы, қыз қаласаңыз сіздің қалауыңызбен қыз бола алмайды, ұл қаласаңыз сіздің қалауыңызбен ұл бола алмайды. Бәрі Алланың несінде қалауында болады. Демек, істің өзі қаншаға бөлінеді екен? Екіге бөлінеді. Кейбір іске Алла Тағала пендеге рұқсат етеді, кейбір істе Алла Тағала оны өзі шешеді. Осы екеуінде бұл Мутазилит, яғни философиялыққа бағытқа жақын болған топ, екеуінде пенде өзі жасайды дейді. Бұл қате пікір. Екінші қате пікір, біз бұл мәселелерді негізі Имам Тахауидің Ақида Тахауия кітабында қозғап кеткенбіз. Бұны Имам Абу Ханифа да айтып жатыр. Екінші топ, ол
Пенде, пенденің ешқандай таңдауы жоқ дейді. Барлық нәрсе Алла Тағаланың қалауымен болады дейді. Барлық нәрсені Алла атқарады, пенде мәжбүрлі дейді. Яғни, бұл деген, бұл сенімнің ар жағында үлкен бір фасад бар. Фасад деген сөз үлкен бір адамның бұзылуын алып барады. Ол қандай? Менің осылай жүре беруімде, осылай маскүнем боп жүруімде, осылай күнә жасап жүруімде Алланың қалауы менде ешқандай қалау жоқ деп, өзінің жаңағы теріс пікірімен сол жасап жүрген күнәсінде бәлки жүре беруі мүмкін. Егер осы сенімді бекітетін болса. Сондықтан сүннит ғалымдар, оның ішінде Абу Ханифа, бұл пікірдің де ислам ақидасына, ислам сеніміне қайшы екенін айтады. Байқағандарыңыздай, біз екі пікір айттық. Бірі, бәрі пенде өз жасап алады деген пікірге кетті. Екінші пікір жоқ. Еш нәрсені пенде жасамайды, бәрін Алла Тағала жасайды деген пікірге кетті. Енді біздер, Ахлі Сүнна ғалымдарының артынан ілесушілер, сүннит ғалымдардың артынан жүрушілер, қалай сенеміз? Біз ортан ұстанамыз. Дұрыс, бәрлық нәрсе Алла Тағаланың қалауымен болады. Қазақтайдың не дейді? Құдайдың қалауынсыз шыбық қурайсын байды деген өте бір дана сөз бар. Бәрлі Алла Тағаланың қалауымен болады. Бәрлық нәрсен Алла Тағала жаратады. Бірақ та пендеге таңдау береді. Бұны қалай түсінеміз? Алла Тағала бұл дүниеге біздер не үшін жаратты? Жаратылуымыздағы мақсатымыз не? Бұл дүниенің атауы не? Діни ұғыммен алып қарағанда. Уақытша бір ғұмыр кешіп, сынақ алаңынан, сынақ өмірден өтетін нәрсе. Солай ғой. Қазақ атамыз не дейді? Бұл дүние қамшының сабындай қысқа дейді. Яғни таусылатын нәрсе. Бұл дүние сынақ алаң. Сондықтан пайғамбарымыз салам не деді? Кун фид дүния ка абирис сабил деді. Бұл дүниеде жолаушы сияқты бол деді. Жолаушы не істейді? Яғни бастаған жерінен баратын жеріне дейін өз мақсатын көздеп жолын жүріп соған жетеді. Өтіп кетеді. Ол деген сөз, яғни бұл хадистің шарқында бір талдың астында дем алып, көлеңкесінде паналап, арғырай жүретін сияқты болды. Яғни жолаушының жолға шыққандағы амалы қандай болады? Амалдарының бәрі ол кез бір жерге тоқтаса да, оның тоқтаудағы мақсаты көздеген жеріне жетіп алу үшін, азықтану үшін соған, қорегін алу үшін, көлігін әзірлеп демалу үшін тоқтап, сол жерде соны тұрақтап амалын жасап, арғырай жетудегі мақсаты үшін сол жерде біраз кідіреді. Жолаушының сипат солай ғой. Яғни тоқтаған жерінде үй салып, сол жерде бала шағалы болып қалып кетпейді. Бұл хадистің мән мағынасын түсінбастыр ғой. Яғни Шымкенттен Астанаға шыққан адам Астанаға жеткенге дейін жаңағы бір жерге тоқтаса уақытша ғана тоқтайды. Ана Астанаға керекті, Астанаға жеткізетін нәрсесін ғана сол жерден алып не істейді? Жолын жалғастырады. Сол сияқты пайғамбарымыз саслам не дейді? Бұл дүниеде жолаушы сияқты бол дейді. Яғни ақыретке керек нәрселеріңді алып ана мәңгілік өмірге азығыңды жинада үлгер соған дейді. Демек, бұл дүние не екен, бауырлар? Сынақ. Сынақта не беріледі адамға? Таңдау беріледі. Жақсылықты, жамандықты Алла Тағала жаратты. Не үшін жаратты? Пендені сынау үшін. Емтиханға кірсеңіз, дұрыс сұрақпен, дұрыс емес сұрақты қойып қояды ғой. Қайсын таңдайсыз?
сол сияқты. Жақсы мен жамандықты жаратты, енді таңдау деген нәрсе берді. Демек, біздің сенім, Алла Тағала барлық нәрсені жаратты. Біздің ісімізді де жаратты. Біздің иманымызды, ахуалымызды да жаратты. Бірақ бізді соны істеуге мәжбүрлемейді. Біздің таңдауымызды күтеді. Жақсы ниетте болсақ, ниетіміз дұрыс нәрсеге бекісе, Алла Тағала біздерге жақсы амал жаратып береді. Ниетіміз арам нәрсеге бекісе, күнә нәрсеге бекітсек ниетіміз, Алла Тағала бізге сол арам болған, күнә болған нәрсені жаратып береді. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не деді? Сахих Бухариде, Омар ибн Хаттабтан келген хадисте, «Иннамал амалу бин ниет» деді. Амалдар ниеттерге байланысты деді. Демек, біз ортаны ұстанамыз. Амалды бәрін Алла жаратады. Бар болған нәрсені бәрін Алла жаратады. Алайда, сол жаратылған нәрселерді істеуде біздерге таңдау береді. Яғни, жаратылды екен, солай екен деп, оған біз мәжбүрлік күйде қалмайды екеміз. Құранда Алла Тағала амалдардың жаратылуына байланысты мына аяттарды келтіреді. Ауз биллахи минаштан ражим. Аллаху халику кулли шей. Рағат сүресінің 16 аятында Алла Тағала барлық нәрсені жаратты. Сізді де жаратты. Сіздің өмір сүріп атқан жеріңізді, басқан жеріңізді де жаратты. Барлық жұтатын ауаңызды да Алла жаратты. Киетін киіміңізді де Алла сол жерден шығарып берді. Жейтін асыңызды да Алла Тағала берді. Тіпті мына жасап атқан амалдарыңызды да Алла Тағала сіздерге нәсіп етті. Намаз біткеннен кейін дәріске қатысуға ниет еттіңіздер, Алла Тағала сол амалды сіздерге істеді, нәсіп етті. Сол сияқты барлық нәрсені Алла Тағаланың қалауымен болады. Тек қана біз ниетімізді дұрыстап отыруымыз керек екен. Сондықтан ниетпен күресу ең үлкен күрес деп айтқан ғалымдар. Өйткені адамның ниетіне қарай амалдары солай алдына келіп отырады. Сондықтан әр қашанда ниетіміздің түзу болуын, ниетіміздің дұрыс болуын Алла Тағаладан тілеп жүруіміз керек. Тағы бір аятта Саффат сүресінің 96 аятында Алла Тағала айтады: "Аузу биллахи шайтанир раджим. Валлаху халақакум ва ма таамалун." Бұл аят енді ашығырақ. Алла сендерді жаратты, сонымен қатар сендердің жасайтын амалдарыңды да не істеді? Жаратты дейді. Демек, бұл жерден біз түсінетініміз, амалды пенде өзі жаратып алмайды. Оны пенде атқарады. Ниетіне қарай Алла Тағаланың берген амалын атқарады екен. Біз осы нәрсені жүрегімізге нық бекітуіміз керек екен, құрмет жамағат. Жалпы имам Абу Ханифаның айтқысы келіп жатқаны осы. Амал мәселесінде біз осы ортаны ұстанатындығымызды айтады. Сонымен қатар иман. Иман деген нәрсе не ол? Ол бір көзге көрілмейтін мағынауи рухани нәрсе. Ол бір нұр сияқты. Оның өзі не екен? Жаратылған. Алла Тағала иманды жаратты, қалаған құлына ғана соны не істеді? Берді. Біз иман тақырыбын алдыңғы сабақтарымызда өткенбіз, иә? Иманның артуы, кемуі, иман деген нәрсе ол не? Қалдай болғанда ол иман деген атауға ие болады? Қандай болмай қалса, ол иман деген атауға ие болмайды деген тақырыптарды біз алдыңғы сабақтарда қамтыған болатынбыз. Егер қаласаңыздар, осы жігіттер Алла қаласа, оны өз таспаға шығарады, ғалым тұрға қояды, сол кезде тыңдап осы сабақты жалғастырып алуларыңызға болады. Келесі имам Абу Ханифаның 7-ші өсиеті. Қала имаму рахимахуллах Абу Ханифа. Имам Абу Ханифа айтады: "Вассабиу нуқиру би анна Аллаха тааля халақал халқа валам якун лахум тақа ли аннахум дуафау хаджизуна валлаху халиқухум ва разиқухум ли қаулихи тааля аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Аллаху аллази халақ
رزقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم والكسب حلال وجمع المال من الحلال حلال وجمع المال من الحرام حرام والناس على ثلاثة أصناف. Осы жерге дейін бір аударып жіберейін. Иман келтіруіміз керек, иман келтіреміз. Алла Тағала бүткіл жаратылысты жаратты, адам баласын жаратты. Ол жаратылыста адамдарға берілген бір күш-құдірет жоқ. Яғни бұдан түсінетін нәрсеміз, Алла Тағала адам баласы өзінің қалаған нәрсесін жоқтан бар ете алмайды дегенді айтқысы келіп отыр. Өйткені олар әлсіз жаратылған. Оларды жаратушы Алла Тағала, оларға рызық беруші де Алла Тағала. Алла Тағала қасиетті Құранда айтты: «Алла сендерді жаратты, сосын сендерді рызықтандырды, кейіннен сендерді өлтіріп қайтадан не істеді дейді? Тірілтті дейді. Рум сүресінің 40-шы аятында. Абу Ханифа рахимахулла бұл жерде айтқысы келіп отқаны, адам баласының Алланың алдында дәрменсіз, әлсіз екендігін мойындау керектігін айтып отыр. Алла Тағала біздерді бір тамшы судан жаратты. Құранда сондай аяттар бар. Муминун сүресінде бір тамшы су болады адам, одан кейін ұйыған қан болады. Одан кейін бір кесек ет болады, одан кейін сүйек болады, сүйекке ет қапталады. Одан кейін кәдімгі аяқ қолы бар, жүре алатындай сендерді не жасамады ма дейді. Адам баласы жасамады ма дейді. Қарап тұрсаңыздар, не екен? Бір тамшы судан Алла Тағала бізді жаратты. Сондықтан Алланың алдында өзіміздің кім екендігімізді, Алланың алдында құл екендігімізді мойындауымыз керек. Ұрық жатырға түскен уақытта оны дамытатын, оны адам қып жасайтын ол құрсақ иесі емес. Оны Алла Тағала не істейді екен? Алла Тағала өзі ілімімен ол баланы дамытады. Бұған не дәлел? Бұған өмір дәлел. Ешқандай ана жаңағы ішімен жұмыс істеп атқан жоқ. Доғдырлар оны жұмыс істеп атқан жоқ. Дұрыс па? Енді қолын шығарайық, енді аяғын шығарайық, енді басын шығару қалды деп ешкім жұмыс істеп жатқан жоқ. Енді көзін шығару керек, келесі айда құлағын шығарамыз демейді. Бәрін Алла Тағала кезеңмен не істейді? Өзі жаратады екен иншалла. Уал касбу халалун, кәсіп жасау халал дейді. Адал дүниеден мал табу ол халал болады. Харам дүниеден дүние табудың үкімі харам болады дейді. Ендігі сөзінде «Ваннасу аля саласаты аснафин». Жер бетіндегі адамдар үш түрлі болады дейді. Бүткіл осы 7 миллиард адамның үшке бөлінеді дейді. Иман жағынан, яғни сенім жағынан. «Әл-му'минул мухлису фи иманихи». Иманында берік болған, иманы таза болған мұсылмандар. Уал кафирул джахиду фи куфрихи. Екінші, теріске шығарған кәфір күпірлігіндегі дейді. Яғни, Алла Тағаланың барлығын, бірлігін, періштелердің барлығын, пайғамбарлардың барлығын, ақырет күнінің болатындығын, мынау кітаптардың бәріне иман келтірмеген, бұл Алла Тағаланың бұйрықтарын сене қоймаған пенделер, бұл екінші несі дейді? Дінсіздер. Үшінші, «Уал мунафиқул мудахину фи нифақихи» дейді имам Абу Ханифа. Үшінші, шынай жүзін жасырған екі жүзді дейді. Мұсылмандардың ішінде болады, мұсылман боп көрінеді, бірақ жүрегінде ол мұсылмандығы жоқ. Тек қана сырт несінде дейді, сырт бейнесінде ғана дейді. Сондықтан дейді, «Валлаху тааля фарада алал му'минил амала». Бұдан шығатын нәрсе, Алла Тағала мұсылманға амал жасауды бұйырады дейді. Абай атамыздың қандай сөзі бар? Ақылдыға
иман парыз. Имандыға ғибадат парыз дейді. Тура осы Абу Ханифаның сөзін айтып тұр. Тек қазақша қара сөзбен жеткізді ол кісі. Осы отырған, алхамдулилла, бәрімізде иншалла иман бар. Енді біздерге Алланың алдында міндетіміз, өзіміз үшін, ақырет дүниеміз үшін Алланың бұйрықтарын орындап, қайтарған нәрселерден қайту біздерге парыз екен. Ва алял мунафиқи ал-ихласу. Ал 200-ді адамға ықылас парыз дейді. 200-ді адамға ықылас парыз. 200-ді деген ұғым не жалпы? Ол сырт бейнеде сенуді сенгендердің амалын көрсетеді де, іш бейнеде сол нәрсесіне күмәні болады. Бұл мұнафық, Алла сақтасын. Өзінің жасап жүргеніне күмәнданады. Ол намаз оқуы мүмкін, бірақ осы намазым шынымен де өз парыз өзі деп күмәндауы мүмкін де, астағфирулла. Періште дейміз, осы шынымен періште бар ма өзі деп екі ортада жүрген адам ол мұнафық болады. Оған не керек дейді? Ықылас керек дейді. Ықылас деген сөз таза сенім деген сөз. Сенімін күмәннен тазарту керек дейді. Сол оған не болады дейді? Парыз болады дейді. Өйткені сеніміміз күмәннен тазармайынша біздің амалдарымызды Алла тағала қабыл етпейді екен. Құранда Алла тағала айтты дейді Абу Ханифа сөзінде. Құранда Ниса сүресінде мынандай аят бар. Аузу биллахи мин раджим. Я юханнасу таку раббакум аллази халакакум мин нафсин вахида. Ва халака минха заужаха ва басса минхума рижалан касира ва нисаа. Ваттакуллаха аллази тасаалуна бихи вал архам. «Инна Аллаха кана алейкум рақиба». Ей, адамдар, жалпы айтып атыр. Адамдар дегенде біз кімді түсінеміз дедік? Үш топты түсінеміз дедік, е? Аллаға, Алладан қорқыңдар. Деген аятынан дейді Абу Ханиф айтады. Яғни бұл аят мұсылмандарға қатысты болса, бұлай мағына шығады дейді. Я, мұсылмандар, Аллаға бойсыныңдар, ғибадаттарыңды орындаңдар деген мағына шығады дейді. Ал егерде бұл аят дінсіздерге қатысты болса дейді, әй, дінсіз пенделерім, мен сендерді жараттым ғой, сендерді де мен жоқтан бар еттім ғой, сендерді де адам қылдым, рызықтарыңды беріп атырым, белгілер беріп атырым өзімнің жаратушы бір Алла екендігіне. Қарап иман келтіріңдер деген мағынаға айтылады дейді. Егер бұл дінсіздерге айтылса дейді. Ал енді бұл аятты екі жүзділіктерге қаратып айтылатын болса, ей, екі жүзділер күмәнда жүргендер, дұрыстап қарап имандарыңды істеп алыңдар деген мағына шығады дейді. Шүбхадан, шәктен, күмәннен тазалаңдар деген ұғым шығады дейді. Сондықтан құрметті жамағат, жалпы Абу Ханифаның бұл жерде айтқысы келіп жатқаны, осы пенденің жаратушысы да Алла, ризық берушісі де Алла екен. Біздің сенімде ризық деп нені айтамыз? Осы дүниедегі тіршілік ете алатын нәрсеміздің бәрі ризық. Ол ішіп жейтініміз, үйіміз, мінетін көлігіміз, киіміміз, тіпті Алланың жаңағы берген жақсылықтарын бәрін рызық дейді. Берген нәрселерін бәрін рызық дейді. Бұдан түсінетін нәрсеміз, рызық сонда екке бөлінеді дейді. Ол халал болады, ол харам болады. Ол жерде Алла тағала харам рызық берді деп айтылмайды. Алла тағала рызықты береді, ол жазылып тұр. Бірақ та оны пенде қай жолмен табады, ықтиярына қалады. Сондықтан рызық мәселесінде пенде оны халал жасау алатында, харам жасау алатында пенденің ниетіне байласты екен. Пенде оны жаман жолмен іздесе, Алла тағала харам қып береді ол рызықты. Пенде оны дұрыс жолмен шариғатқа сай етіп іздесе, оны Алла тағала адал рызық етіп береді екен инша Алла. Сондықтан құрметті жамағат, бүгінгі дәрісімізбенен, бүгінгі
осы отырысымызбенен осы мәселелерді қамтыдық, осымен шектелейік. Тыңдағандарыңызға Алла разы болсын. Алла Тағала баршаларымызды өзінің сүйген құлдар қатарынан болуымызды нәсіп етсін. Уахиру дауана. Альхамдулиллахи Роббиль Аламин.